Сырттағы 5 миллион қазақтың тағдырын шешетін еңбек мигранттары туралы заң жобасын Сенат екінші оқылымда кері қайтарды. Азаматтық беруді 3 айдан 5 жылға шегерген мәжіліс депутаттары бұл жобаны бірауыздан мақұлдаған еді. Жеті рет өлшеп, бір рет кесілген заңымыз дейді мәжілісмендер. Қазақстан азаматтығын бірден алу мәселесі оның кейін оның өміріне қайта қарауына мүмкін айнып қалуына қапта сөйлететін болады. Өйткені қайырдан қайтайын десе еліне кетуге. Оның мүмкіншілігі пайда болмайды. Бірден ол Қазақстан азаматтығы алды, осы жақта қалады. Содан кейін барып басқа жақтың азаматын сияқты ол қайра кеткісі келіп тағдыр қанталасып шетіп жүреді. Сондықтан оған 5 жылдық уақыт мұрсаты берілген. Ол біздің тапқан жаңалық емес, ол осыған дейін Жалпы Сенаттың заңды мәжіліске кері қайтаруы жиі бола бермейді. Қашанда нотариалды конторының қызметін атқаратын жоғарғы палата бұл жолы барлығымызды таң қалдырды дейді Рақым Айыпұлы. Көші-қон мәселесімен айналысып жүрген қоғам қайраткері зардапты заңға қарсы зиялыларымыз бастаған қарсылық күшті болды дейді. Әрине Сенаттағы отырғандар да біраз уақыт енді халықтың аңысын байқаған шығар. Өткен енді тіпті бір елге оралған қандастарымыздың өзінің миллионнан асты, мысалы ұрпағымен 1,5 миллион адам құрайтын халыққа қарама-қарсы жұмыс істеу кімге ауырып әпереді? Блоктың покой нам только снится, тыныштық бізге тек түсімізде көреміз деген сөзін қайталап айтқым келеді. Кез келген мәселеде, мемлекеттік, ұлттық мәселеде бізге тыныштық түсімізде ғана кіруі керек. Тіпті түсімізге де кірмеуі керек. Блокты мысал еткен ақын Аманхан Әлім заңды Сенат кері қайтар деген деп еркін сөйлеуге болмайды дейді. Азаматтықты 5 жылдан 4 жылға ғана түсірген Сенатқа 100% сенбеуге шақырады. Пікірінше қазір ұлттық мемлекет құрамыз ба, құрмаймыз ба деген мәселеде күрес жүруде. Сондықтан бұндай жағдайда тыныштық тек түске ғана кіру керек. Кеңес одағы кезінде Алматыға мынау ауылдан келген жастарды 5 жылсыз тіркемейтін. Мен соның азабын көрген жігіттердің біреуімін. Қазір ойлап отырсам, сол бір кезеңнің ауылдағы қазақ жастарын қалаға жолатпау тәсіл екен. Бұл осындай бір кеңес кезіндегі тәсілдің қайталануы. Яғни шет елдегі оқыған көз ашық азаматтарымызды Қазақстанға келуіне тосқауыл жасау. Қазір Сенат мәжілістен қандастарымызға жәрдемақы жұмыспен қамтуды басқа да әлеуметтік жеңілдіктер беретін баптарды толықтыруды талап етуде. Өз азаматтарымызды жарылқамай, оралмандарға барлық жеңілдікті жасадық деп ел ішін даурықтырған заң шығарған мәжілістің ендігі сөзі қандай болмақ екен?